Ұстаз әлемге нұр сыйлайтын тұлға. Ұстаз. Бұл сөздің мағынасына терең үңілсек, ол әр адамның кішкентайынан сауатын ашатын, тәрбие беретін, болашаққа жол көрсететін, өнеге үйретіп, анаңдай аялайтын адам. Ұстазы мықтының ұстанымы мықты демекші, әрбір баланың ең алдымен тұлға, сонан соң маман болуына ұстаздың үлесі зор. Ұстаз болу үшін қашанда адамға сабырлылық, үлкен жүрек, қажырлылық, жауаптылық, білімділік керек. Осы аталған қасиеттердің барлығы мұғалімнің өне бойынан табылса, балаға одан асқан бақ жоқ деп ойлаймын. Сол қасиеттерді өне бойынан көріп өскен, мен үшін орны бөлек, ұстаздардың ұстазы, Қазақстан Республикасының ағарту ісінің үздігі атанған ұлы тұлға Нағима Омарқызы болатын. Шәкірттеріне берген әрбір сабағы өнегеге толы болған әжемнің балаға деген мейірімділігі мен кішіпейілдігіне тамсану ғана керек. Жастайымнан әжемнің ұстаздық жолында көп еңбек сіңіргенін еститінмін. Сол себепті де менің дәл осы мамандық иесі атануыма әжемнің өз үлесі бар деп ойлаймын. Ұстазына қарап шәкірті бой түзейтіндей, ұстаз әр уақытта баланы өзінің сүйіспеншілігімен, кішіпейілдігімен баурап, әркез жаңашылдықты қолдап, үнемі даму үдерісінде болуы тиіс. Ұстаз деген керемет сөзге кез келген адам лайық емес. Ұстаз ол қаншама жылдар бойы шәкірт тәрбиелеп, білім саласына сүбелі үлесін қосқан, ұстазынан шәкірті озатын оқушылар тәрбиелеген адам ғана осы атаққа лайық. Қытайдың ұлы философы Конфуцийдің «Маған жай айтсаң ұмытамын, көрсетсең есімде сақтаймын, ал өзімді іс-әрекетке қатыстырсаң үйренемін» деген даналығы білім алушының білімге деген құштарлығын арттыруды, қазіргі кездегі технологияларды пайдалана отырып, білім беруді жүзеге асырудың өзектілігін көрсетеді. Оқушыларға сапалы білім беру, жан-жақты ақпараттарды, көрнекі құралдар мен түрлі жаңа технологияларды, тиімді әдіс-тәсілдерді пайдалана отырып, оларға кітаптан таба алмайтын тың ақпараттар ұсыну. Сол себепті мұғалім өзі жан-жақты дамып, өзінің мамандығына деген сүйіспеншілігін арттырса, шығармашылық қабілеті мен кіршіксіз сабырлығы болса, міне осы сапалы білімді құрайды. Жай ғана мұғалімнен ұстаз атағына қол жеткізу үшін балаларға сапалы білім беріп қана қоймай, оларды тұлға